Армысыздар, құрметті көрермендер. Эфирде басты назарда ток-шоуы. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы үш тұғырлы тіл уақыт талабы. Алдағы сағатта басты назарда болып, арнамыздан алыстамаңыздар. Үш тұғырлы тіл дамыған мемлекеттердің қатарына кіру үшін жасалып жатқан алғышарттардың бірі. Ол өмірлік қажеттіліктен туындаған идея. Тілдердің үш тұғырлылығы атап айтсақ, қазақ, орыс және ағылшын тілдерін Қазақстан азаматтарының бірдей меңгеруін меңзейді. Бұндағы түпкі мақсат мемлекет қазақ тілінің халықаралық қолданыстағы орыс, ағылшын тілдерімен тең қолданылатын биігіне жеткізу. Қазақ тілін ғаламдық тілдер қатарына қосу үшін жасалып жатқан ұмтылыстардың бірі. Я жаңа сол дұрыс айтасың, кез келген ел ең алдымен өз мемлекеттік тіліне баса мән беріп, ұлықтайды емес пе? Осы орайда елбасымыздың сөзін атап өткім келеді. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың біз бүткіл қазақстандықтардың басын біріктіретін басты фактор мемлекеттік тіл. Қазақтардың туған тілін дамыту үшін бар күш-жігерімізді жұмсауымыз қажет деп айтуы көп жайдан ғырса керек. Дәл осы бағыттағы жұмыстар өз жемісін беруде. Мәселен, Назарбаев зияткерлік мектебінің 8-ші сынып оқушысы Равиль ұлты татар болғанымен қазақ тілінде судай сөйлейді. Ендеше интеллектуал баламен әңгіме құрсақ. Равиль, студиямызға қош келдің. Сенімен сұхбат алыспақ бұрын ең алдымен өзің жайлы сюжетке назар аударсақ. Экранға зер салыңыздар. Қазір білекпен емес, біліммен сайысатын заман. Ал осындай заманда күмәнсіз жеңімпаздардың бірі Назарбаев зияткерлік мектебінің 8-ші сынып оқушысы Равиль Ашырмамедов. Оқуда озат, тілдерге қабілетті, математикада алғыр, информатикада тапқыр, бір сөзбен айтқанда жан-жақты бала, бүгінде кез келген ересек азаматты білімімен озып шығады. Төрт тілде атап айтсақ, қазақ, татар, ағылшын, орыс тілдерінде еркін сөйлейді, бірақ ол мемлекеттік тілге баса мән беруде. Болашақта Қазақстанның мықты саясаткері болу үшін қазақ тілін жетік білуім керек дейді Равиль. Сол үшін көп еңбектенеді де. Тек қазақ тілі сабағында қосымша тапсырма беруін талап етеді екен. Равиль енді өзі ерекше оқушы, басқалардан дараланып тұрады. Қазақ тіліне деген қызығушылығы өте жоғары. Кез келген тапсырманы тез әрі сапалы орындайды. Сонымен қатар оған үнемі қосымша тапсырма дайын тұру керек. Сонысымен ерекшеленеді және үзілісте әртүрлі іс-шараларда байқаймын, Равиль қазақ тіліне ешқандай қиналмай, қымсынбай бірден кірісіп кетеді де, ойын еркін жеткізе алады. Равиль мектептегі болашағынан үміт күттірер оқушылардың бірі. Ол жаратылыстану бағытындағы сабақтардан да үздік. Мәселен, информатика пәнінен өткен ғылыми жобалар сайысына өзі ойлап тапқан жобасын ұсыныпты. Мақсаты және міндеттер. Мақсат ол бағдарлама жасау, ал міндеттер ол пайдалы және қолайлы бағдарлама жасау. Бос уақытының басым бөлігін Равиль кітапханада өткізеді. Кітап оқу ғажайып әлемге саяхаттаумен тең дейді. Маған кітап ол ғажайып әлем және мен сол әлемде демаламын. Менің сүйікті авторым ол Вячеслав Глушков және Андрей Левицкий. Олар Чернобыль апаты туралы жазды және де бұл фантастика маған өте ұнайды. Равильдің тағы бір сүйікті ісі шахмат ойыны. Үзілісте міндетті түрде сыныптастарымен осында келіп, бұл ойын түрінен сайысқа түседі. Шахмат ол өте қызықты ойын және де маған математика ұнайды және шахмат менің ойымша бұл пәні өте жақсы дамытады. Сол ойын бойынша мен өте көп тактикаларды білемін және де менің сыныптастардым жиі-жиі жеңемін. Мы с Равилем часто играем в шахматы на переменах. И я тоже, как и он, люблю математику и логику. Поэтому я побеждаю многих своих одноклассников, но Равиля я не дорос до уровня Равиля. Тәуелсіздік тірегі білімді ұрпақ. Равиль сияқты жастарымыз барда еш қорықпауға болады. Бірнеше тілді меңгерген білімді көзі ашық көкірегі ояу жастарымыз біздің елде ғана емес, шет мемлекеттерде де бәсекеге қабілетті тұлға болатыны сөзсіз. Ал Равиль, қазақ тілін қалай меңгердің? Осы жайында айтып берсең әңгімелеп бізге. Біріншіден мен
9-шы гимназияда қазақ тілін да оқыдым, және де онда менде тек жақсы бағалар болды. Және де қазір мен әр күнде қазақ тіліне үлкен назар аударамын, және де әр сабақта мен өте жақсы жұмыс істеймін. Неге қазақ тіліне бет бұрып отырсың? Иә, біріншіден Қазақстан біздің отанымыз, және де отан тілін білу ол біздің міндетіміз дейсің ғой, иә? Иә. Және де мысалы әр күнде бізде көмектеседі. Дүкенде барса ол да керек болады. Және де мен ойымша, егер мен Қазақстанда жұмыс істесе, маған саясатшы болуы келеді. Мен ойымша, саясатшы болуға тек қана қазақ тіліне сөйлесу керек. Жалпы бала кезден осы қандай 9-шы гимназияда оқыдым дейсің ғой, иә? Сол 1-ші сыныптан бастап қазақ тілінде оқыдым дейсің, иә? Оған дейін балабақша немесе үйде қазақ тілінде сөйлейтіндер бар ма? Үйінде мысалы, отбасында? Менің отбасымда тек қана татар және орыс тілінде сөйлеседі. Ал балабақшада қазақ тілі болған жоқ. Соған қарамастан мына қазақ тілін үйренуге бел буып, мына бүгінде біраз дәрежеге жетіп отырсың, иә? Қандай қиыншылықтар болды? Мысалы, ортаңда қазақша сөйлейтін адамдар көп болды ма, немесе арнайы өзің тек қана ізденіп оқып арқылы үйрендің бе? Осы туралы сұрайын деп едім. Жоқ, сыныпта әр бала қазақ тілі жаман емес біледі, және қиыншылықтар болған жоқ менің ойымша. Сен айтасың, қазақ тілі күнделікті өмірде көмектеседі деп, иә? Мысалы, сол мысалдарды келтіріп өтсең. Дүкенде барсынға маған қазақ тілі көмектесті. Сол жағдайда айта бөтші бізге? Мысалы, дүкенде көмесе қазақтардың өздері орысша сөйлейді, иә? Несімен көмектесіп? Иә, бірақ Алматыда бір дүкенде, мен Алматыда ауылда болдым, және де бұл ауылда тек қана қазақтар өмір сүреді, және де онда орыс тілі жоқ, және де дүкенде барсам, менде азық түлік сатып алуға қиыншылықтар болған жоқ. Өз мектептің қазақ сыныптарда балалармен сөйлесуі де керек. Білімді қазақ тілінде аласың ғой, таза? Иә, қазақ тілі, Қазақстан тарихы және география бізде тек қана қазақ тіліне өткізеді. Жақсы, рахмет. Студиямызда басқа да, мысалы, Әзербайжан ұлты бола тұра, қазақ тілінде судай сөйлейтін Шахмалы деген қонағымыз бар. Шахмалы, сәлем. Студиямызға қош келдің. Қазақ тіліне жалпы қызығушылығың қашаннан бері туындады? Жалпы қазақ тіліне мен бала шағымнан қызықтығым. Себебі бұл тек қана қазақ халқының емес, бұл мен де тілдерімнің бірі, себебі мен Қазақстанда туып, Қазақстанда өмір сүремін. Қанша жасынан бастап осы қазақ тілін? Енді Әзербайжан тілі мен қазақ тілі ұқсас па екен? Иә. Ұқсас. Сондықтан сен еркін меңгердің деп ойлайсың, иә? Иә. Қанша жасынан бері мысалы қазақ тілін білесің? Мен балабақшаға барған кезімнен, балабақшада қазақ тілі пәні десек болады болған. Бұл себептен мен кішкентай жасымнан қазақ тілін үйрендім. Сен үшін де бұл азаматтық борышың деп ойлайсың, иә? Равиль сияқты. Иә. Және де бұл тек қана маған емес, бұл басқа адамдарға да мен қазақ тілі білуім көмектеседі. Себебі қазіргі уақытта біздің елімізде отан тілімізді, қазақ тілін де білу деңгейін көтеру деген жоба бар. Бұл себептен менің де білуім, сосын ертең мысалы қарындасыма көмектесуім, бұл тек қана борыш емес, бұл құндылық сияқты. Менің бір сұрағым, жаңа Равильді өзің айтты, мына Қазақстанда үлкен-үлкен мінберлердегі ықпалды саясаткер болу үшін міндетті түрде қазақ тілін білу керек деп айтты. Сен де сол ойда шығарсың мүмкін, иә?
Кім болғың келеді болашақта? Болашақта кім болғың келеді мысалы? Болашақта мен инженер болғым керек, келеді. Бірақ та мен Қазақстанда тұрсам, бұл басқа Қазақстандағы фирмалармен ақпарат мен немесе техникамен айналысуда көмектеседі. Түсінікті. Енді қазақ тілінен басқа қандай тілдерді меңгердіңдер? Осы жасқа дейін 9-8 сынып, иә, мысалы? Мысалы, мен орыс тілін, ағылшын тілін, қазақ тілін, әзербайжан тілін және түрік тілін. Білесің? Білемін. Бәрекелді, қол соғып қояйық осы жастарға. Құрметті көрермендер, біздің студиямызда осы мына көптеген тілді меңгерген оқушылар келіп отыр. Солардың бірі мына қаламыздағы қазақ түрік лицейінің оқушылары Ерсұлтан, мәселен, жақында ғана болған ағылшын тілінің олимпиадасы. Елбасымыздың мына қазақ тілімен қатар басқа да орыс тілі және ағылшын тілін білу туралы бастамасы төңірегінде өсіп келе жатқан жігіттеріміздің бірі үлкен-үлкен олимпиадаға қатысып, биіктерден көрініп жүрген ағылшын тілін меңгеріп. Енді осы айтып өтсең, қай деңгейде ағылшын тілін меңгеріп жүрсің қазіргі уақытта? Деңгейдің не бар? Өзің бір ауыз, деңгейлері бар еді ғой бұл? Соң қайсына жеттің? Менің ойымша, мен әлі оны ұстап білмеймін, бірақ апрентермедиет деп ойлаймын. Жалпы үшті құрлы тіл жөнінде не деп айтасың біз, мысалы? Қазақтың мысалы азаматы көп тілді. Үшті құрлы тіл туралы елбасымыздың осы саясатын білесің ғой, осыны ағылшын тілінде айтып көрші қазір. Осы бастама туралы. In my opinion, the learning of English in our countries are one of the most important parts, because it's our education is okay, but the education in West is obviously much better, and in order to study to gain knowledge, it's easier to gain knowledge in other countries like USA, like England, or Australia, and etc. So, for instance, in our Kazakh Turkish High School, we study math, physics, chemistry, biology, and so on in English. Thus, we can study in foreign universities much easier. We don't need to finish school and then study English in order to study abroad. We can just go and study as nothing happens. Мына жігіттің не айтқанын, мына жақтағы мүмкін ағылшын тіл білетін оқушылардан сұрап көрейік, мүмкін. Жақсы, жауап алам екен қазір. Жауап аламын. Мына жігіт не айтты мысалы? Жалпы қайырлы күн. Менің ойымша жаңағы қазақ түрік лицейінің оқушының айтуы бойынша қазақ тілі дегенмен ағылшын тілі. Біздің жалпы оқу жүйесінде ағылшын тілі қазақ түрік лицейінде химия, биология, математика сияқты физикасында пәндер ағылшын тілінде оқытылады. Және де бұл кісінің ойынша бұл әрине де біздің еліміздің үлкен жетістігі, себебі мұндай деңгей әрине де өзге батыс елдеріндегідей. Жалпы сонда айта кетерім қорытындылай. Қазіргі біздің жаңа оқыту жүйеміз батыстағы жалпы оқыту жүйесімен теңескенде деген ойым. Өз ойыңды айтсаң. Өз ойың келісесің ғой осы жерде. Әрине келісемін. Өзің жалпы үш тұрлы тіл туралы қолайсыз ба? Бұл жердегі қазақ тілінің маңызы туралы не айта алар едің мысалы? Жалпы бәріміз білеміз, тіл бұл адамзаттың қарым-қатынас құралы. Бұл бәрімізге айдан анық. Ал егер өзіміздің ана тілімізбен қоса біз өзге тілдерді, мысалы ағылшын, орыс еліміздегі негізгі қолданатын тілдерді біле отырсақ, бұл үлкен жетістік деп ойлаймын.
себебі өзіміздің қандастарымызбен ана тілімен сөйлесе отыра біз өзге де ұлт өкілдерімен олардың тілдерінде сөйлесе аламыз. Бұл менің ойымша тек қана әрбір азаматқа емес, біздің елімізге де үлкен пайдасын тигізеді. Саясатта, сауда-саттықта, тағы басқасында. Ал өзің қандай тілдерді білесің? Мен қазіргі таңда ағылшын, қазақ, орыс тілдерін білем, және де Назарбаев зияткерлік мектептерінде қытай, француз, неміс тілдері қосымша оқытылады. Әрбір оқушы оны өзінің қалауы бойынша үшеуінің біреуін таңдай алады. Қайсына таңдау рұқсат? Қытай тілінде оқудамын. Енді қытай тілінде айтып аласың ба? Әрине. Нихао, одияо исламу, хаса кесик данжин, о сюси ханью, ханью дефайн бутайнан, ханьзы ханьнан. Жалпы аудармасын айтып. Иә, аудармасын әрине. Менің атым ислам, қытайша исламу болады екен. Қазақстандықпын, қытай тілінде оқудамын. Өте керемет деген. Жақсы, рахмет. Арамызда осы мектептің ұстаздары отыр, қазақ түрік лицейінің ұстазы. Сындарымызда өзіңіз қалай білесіз, мына осы үш тұғырлы тілдің маңызы мен осы қашаннан бастап оқыту мәселесі туралы бізде қоғамда дау тудырады, мысалы. Ерте кезден жасына байланысты. Және осы тілдерді үйрену барысында қазақ тілінің бір күлеңкеге қалып қойды деген ойлар айтылады. Негізінде елбасының бастамасы бойынша бұл қазақ тілінің айналасындағы осы тілдердің топтасуы жөніндегі осы ұстаз ретінде бір байқап жүргендеріңізді ойыңызды айтып өтсеңіз. Енді елбасымыз үш тілді бір уақытта оқытқызбақшы бастап қойды 2013 жылдан бастап. Бұл жақсы идея деп ойлаймын, бірақ менің өзім жеке ойымша егер бірінші сыныптан бастап біз ана тілімізді және орыс тілімізді өзіміздің мысалы дәстүрімізді қазақ тілінде егер бірінші сыныптан бастап егер сіңіріп алсақ деп ойлаймын, содан кейін бір 5-ші сыныптан кейін бастап ағылшын тілін содан кейін барып меңгере бастасақ, меніңше осы жақсырақ болады. Өйткені үш тілді бір уақытта оқыған кезде менің ойымша бала бір баланың миы ашып кетеді. Миы ашып кетеді десек болады. Бала өзінің деген мысалы қазақ деген қазақ болса, мысалы орыс болса өзінің несін жақсы меңгере алмайды деп ойлаймын өзімше. Мысалы бізде мысалы 13 жастан бастап біз отбор жасаймыз. Неліктен? Өйткені 13 жастан бастап бала негізінде өзі бір дамыған сектор қалып тұрады. Содан кейін бастап математика, физика, химия пәндерін ағылшынша оқыту балаға негізінде өзі жақсы ыңғайлы деп есептегендіктен солай таңдап аламыз. Енді ағылшын тілінде, түрік тілінде мысалы сабақ оқып, иә, қазақшасы нашар болып қалған бала жоқ па? Кейде қазақ тілі қызық емес болып тұрады балаларға. Неге сонда ынтасы болмайды? Ағылшын тіліне көбінесе жүктеледі. Интернетте неше түрлі социалдық жерлерде ағылшынша информация жақсырақ, орысша жақсырақ берілген. Сол үшін қазақша өте қатты қызықпайды кейбір қазақ балаларымыз. Оны жасырмайсыз, иә, сіз? Иә, менің ойымша бала кезінде егер жақсы қазақ тілін біліп алса, сол кезде өзінің жеке ойы қатты отырмаған ғой. Сол кезде қазақ тілін меңгеріп алып, одан кейін барып ойлау қабілеті жеткен кезде басқа тілдерді үйренсе, өз ана тілін ұмытпайды деп ойлаймын. Өзім тілдер Назарбаев зияткерлік мектебіне тілдер үйлестіруші маманы болғандықтан ең бірінші бұл пікірге мен шыны керек толықтай қосылмаймын. Өйткені біріншіден былай деп қарауымыз керек. Қазір біз әр мына жақта отырған әрбір бұл ток шоуға қатысушы көп жан жақты қарастырып отыр, бұл көз қарасы, бұл ой пікірді. Біреу ата-анамын деп жан ашып отыр, біреу мұғалімі деп жаны ашып отыр, екіншісі мен мынаның бауырымын, мынаның қарындасым деп жаны ашып отыр, иә. Бірақ бұл мәселені біз толықтай қарастыруымыз керек. Сіздер айтып отырсыздар, бірінші және төртінші сынып аралығында немесе бастауыш мектеп немесе жаңағы балабақшада біз тек қана бірінші ана тілімізден бастауымыз керек. Әрине бұл дұрыс, бірақ сіздер өздеріңіз білесіздер, үшінші сыныпқа дейін оқушылар көбінесе балалар, кішкентай ғана бөбекшелер, олар тек қана мынау сурет арқылы немесе айту арқылы, тыңдау арқылы ғана мәліметтерді қабылдайды. Олар әлі жазылым деген сияқты дағдыларға олар көшпейді. Сол себепті сіз алманың суретін бір алма деп, яблоко, apple десеңіз, олар тек қана бұны аудиалды түрде ғана қабылдайды, немесе визуалды түрде ғана қабылдайды. Ал оны жазып, оны жаттап, мен қазір басымды қатырамын деп ешқандай бөбекше үйтіп айту да мүмкін емес. Немесе былай деп те айтуға болады, жаңағы өзіміздің мәдениетімізді жоғалтамыз дегенде ой
пікір бар, ол да дұрыс емес. Неліктен? Қасымызда мысалы жақсы өте кәсіби маман отыратын болса, мысалы мен сияқты үш тілді жақсы меңгерген маман болатын болса, ол жаңағы өзіміздің кезінде атамыз әжеміз айтқан ертегімізді қазақша бір айтып берсе, оны орыс тілінде мынандай баламасы бар деп айтса, ағылшын тілінде былай айтылады екен деп айтып отырса, яғни ол бала бөбекше, кеше бүгін ғана бөбекшеміз, оны жаңағыда айтқандай тек қана аудиалды түрде ғана танымдық көзқараста ғана қабылдайды. Оны біз оны мынаны маған шығармасын не мазмұнын жазып бер деп ешкім оны талап етпейді 4-ші сыныпқа дейін. Әрине 4-ші сыныпқа дейін біз қазақ тіліне қатты баса назар аударуымыз керек. Өйткені қазір мен өзі ағылшын тілі маманы болсам да, көп нәрсені мен кеше ғана ағылшын тілінде мынау бұрынғы мүшелер қалай еді деп есіме, қазақ тілінде бұрынғы мүшелер қалай еді деп есіме бір салып жіремін. Және оқушыларға да түсіндірген кезде орыс тілі грамматикасымен кішкене салыстырмалы түрде түсіндіресің. Ол онсыз болмайды. Әрине оның бәрі керек. Бұл жаңағы тілдердің бір-бірімен кіріктірілуі деп аталады ғой. Бірақ егер де мынау кешегі біздің бөбекшем Шахмал мысалы қазір үш тілді біліп отыр, мына кісі Равиль баламыз үш тілді біліп отыр, менің ойымша олар қазір жаман болған жоқ, өз тілдерін де ұмытқан жоқ. Өйткені отбасында егер де әзірбайжан тілде немесе татар тілінде сөйлеп жатса, біздің қазақ отбасыларымызды да онда қазақ тілінде сөйлесек деп шақырайық. Онда содан бірінші бастайық. Ол білім жүйесінде осындай өзгерістер бізге негізі керек. Ол өзгерістер әрине 1-2 жылдың ішінде жасалмайды. Оған қаншама толғаныстар болады, оған қаншама ой-пікірлер шығады, терістер бар, оң көзқарастар бар. Бірақ бұл жаман ау деп үйтіп бір баса көздеп оны тек қана бір ток-шоу, бір бағдарламамен ғана бітіре салу мүмкін емес. Әрине, бізге де тек қана ой қалыптастыру. Бізде негізі енді қазақты интеллектуал халық көп, тілді енді еркін меңгеріп кете алады деп айта аласыз ба? Иә, еркін. Мысалы ислам, иә? Қанша жасынан бастап мысалы ағылшын тілін үйрене бастадың? Үйде қазақша сөйледің, иә, мысалы бала кезінде? Иә, әжесімен қазақша сөйледі, иә, мен білуімше. Мен ағылшын тілін 5-ші сыныптан бастап оқи бастадым. Қазір 8-ші сыныптамын. Бірақ оған дейінде осындай аудиалды, визуалды деген болды ғой, иә, мысалы. Иә, әрине, оған дейінде. Қазақ тілін ұмытып қалған жоқсың ғой? Жоқ, жоқ. Қай деңгейде біледі ойсың қазақ тілін? Қазақша шығармаларды оқыдың ба, классикалық шығармаларды? Иә, әрине. Жалпы қазіргі оқушылар арасында, өзімнің сыныбымның арасында да мен қазақ тілін жақсы толыққанды білемін деген ойдамын. Жалпы түрлі көркем шығармаларды оқу, түрлі жазылымдарды да жазу қиындық тудырмайды. Елбасымыздың ең қойып отырған талабы осы 3 жыл арқылы қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейту, иә, мысалы осы Қазақстанда тұратын барлық халық осы 3 тілді білу керек. Демек Қазақстанда тұратын басқа халықтар да оның ішінде 3 тілдің ішінде қазақ тілі болғандықтан олар да білу керек қой. Осы мәселе қалай шешіліп жатыр сіздерде? Мен осы тілге байланысты кішкене сұрақтар қойған кезде өзім қатты жаным ашиды, шын айтамын. Бірақ мына мәселені айтқым келеді. Негізінде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бұл мәселе бойынша 2004 жылы көтерген болатын. Әрине, ол қазір ғана 2016 жылда ғана елдің әр оқушыға, әр отбасының терезесіне еніп кеткен ақпарат қазір ғана келіп отыр. Негізінде документтерді, құжаттарды бір көтеретін болсақ, бұл мәселе негізі кезінде 2004 жылы басталған. Жаңағы 2013 жылы мүмкін білім ғылым министрлігінде талқыланған болған шығар, бірақ оған дейін қаншама құжаттар нетілген болған, қол қойылған болған, бекітілген. Енді мәселе мына жерде. Мен айтайын дегенім, ол әр нәрсе бізді бұзып отырған қазіргі біздің келешек ұрпағымыз емес, ол қазіргі біз өзіміз. Мынау кезінде 70-ші жылдары туған азаматтарымыз, бергі мынау 85-ші жылға дейінгі азаматтарымыз, осы 15 жыл бойы туған азаматтарымыз осы ойды құртып отырған солар. Өйткені қай баланы алмасақ та солардың ата-аналары қазір немесе 70-ші жылғы балалар, немесе кезінде 69-ші жылғы ата-аналар. Олар әрине кезінде совет үкіметінде оқыған, олар орыс тілін жақсы меңгерген, қазақ тілін олар сол заманның талабына сай шегеріп қойған. Әжелердің, әже мен аталарының қазір тек қана қазақ тілді меңгеретін осы әжем ғана, осы атам ғана деп үйлеріне отырғыз қойған төрге. Ал егер де сол кісілердің сол азаматтардың ой өрісін басқаша өзгертетін болсақ, сол азаматтардан қазіргі мына жазылып жатқан жарлығылар, бұйрықтардың бәрін қазақ тілінде жазылатын болсақ, яғни олардың жұмыс деңгейінде, яғни
яғни кәсіптік деңгейінде нететін болсақ, онда жаңағы біздің өзіміздің кейін тәрбиеленіп жатқан оқушыларымыз болсын, өзіміз ұрпағымыз болсын, оның бәрі ақырындап түзеледі. Десе де бүгін біздің студиямызда озық білімді дарынды жастар келіп отыр. Осы тақырыпқа оралсақ, біз негізі төрт тілді білеміз. Қазақ тілінен туған тіл болғандықтан жастайымыздан енді дүниеге келгеннен бастап ең алғаш сөзіміз қазақ тілінде болды. Енді қазірге дейін сол төрт тілдің бәрін оқып жатырмыз. Екінші орыс тілі, үшіншісі ол ағылшын тілі. Ол негізі өзімде 13 лицейде, 3-ші сыныптан бастап оқытылған. Қазір қазақ түрік лицейінде ол сол ағылшын тілінде, басқа тілдерден басқа барлық ғылымдар ағылшын тілінде жүргізіледі. Енді ағылшын тілі бізге үлкен бір плюс береді. Себебі біз батыс елдермен, Еуропа мен Америка мен сол қарым-қатынасқа шыға аламыз. Қазір мысалы білімдер университеттерінің бәрі сол батыс жақтарда көбірек дамыған, жақсырақ дамыған. Азамат, ала тебетші, үшінші сыныптан бастап ағылшын тілін оқыдым дейсің. Қазақ тілін ұмытып қалған жоқсың ғой? Жоқ, әрине. Отбасында да қазақ тілінде сөйлейміз. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрмет дегендей. Ең бірінші сол қазақ тілі тұрады, одан кейін ғана орыс немесе ағылшын тілі. Түрікше сөйлейсің ғой? Түрікше, иә, білеміз. My name is Azamat and I support this idea because thanks to this, thanks to, for example, English language, we can connect with other countries, with Eastern or Western, because the education is more improved and there is a lot of information in English language and it's a huge advantage for us knowing this. This language, and we will able, for example, to talk with tourists or other people who live in abroad. Азамат біріншіден өз атын айтып берді, және екіншіден ол ағылшын тілін қолданып басқа елдерден, шет елдерден келген адамдармен сөйлесуіміз мүмкін деген айтты, және ол қазіргі уақытта көптеген ақпараттың ағылшын тілінде болуын деп бізге сөйледі. Мен қазақ түркіш лицейінде оқимын. Біздің лицейімізде біз төрт тілде оқимыз. Шу төрт тілін білмек бізге көп жәрдем берәчәк. Ама біздің туған тілінде білмек ең басты міндетіміз. Қазақшасы бастан дұрыс. Ал Шахмала. Нұржан ендеше және оның достарын қазақ түрік лицейінде оқуын айтты, және ол осы төрт тіл білуін айтты, және ол осы төрт тілді білу оларға өте көмектескенін айтты. Рахмет. Нұржан, түрік тілін қалай меңгеріп алдың? Жалпы қазақ тілімен ұқсас болғаннан кейін еркін меңгерген шығарсың, иә? Иә, ол қазақ тілімен ұқсас болғандықтан біз оны кішкене жеңілдірек бізге беріледі. Біз түрік тілін біріншіден біз қазақ түрік лицейіне барғанда бізді басында үйреткен. Содан кейін 7-ші сыныпта бізде мұғалімдер сабақтардың арасында солай бізбен сөйлескен, біз меңгеру үшін. Содан кейін 8-ші, 9-ші, 10-ші сыныптарда түрік тілі сабағы бар. Сол сабақтарда біз осы тілді меңгеріп жатырмыз. Қай сабақтарда түрікше меңгересіз? Түрік тілі ғана. Түрік тілі ғана? Және бізде мектебімізде мұғалімдер де көп түрікше білетін. Және де солармен сөйлесеміз. Түрікше көп сөйлесеміз. Негізі біз бәріміз түрік тілі сабақ болғандықтан бізге әрине жеңілді. Мысалы жалғаулар, негізгі сөздер, мысалы ата, апа, ана, немесе мен, атым деген сияқты, солардың бәрі ұқсас бір-бірімен. Негізі осы көптеген тілдерді білу, ол кейбір қиыншылықтар кедергілер болса да, ол бізге көп пайдасы бар. Мысалы адам жан-жақты болып көбіресе, тағы бір сөзді мысалы есіне алмай қалса, синонимдарды табады да басқа тілдерін солардың аударып өзіне мысалы. Міндетіміз деген қалай болады түрікше? Міндет. Амажымыз. Мәжіміз. Амажымыз. Мәжіміз, иә.
бір жігіт бізге түрікше өлең оқып берем деді ғой, деймін бе? Мен декетеш, қадешек. Алло. Инсана севгиден чықмышы зела, дергақтар ожалым, ачық хер кола, хакка аделете вермеден мола, асырлар бойынша сүріп кетмелі. Йоктор ішімізде фитне хевесі, бойнымда асылы барыш күнесі, кардешлік дұрыркен кин нейін несі, дүнияда савашлар артық бітмелі. Герчеклері күн үзіне дөкерсен, чивіріп сайфалары үйі бақарсан, шашырма, сияқыла кардеш чықарсан, ұрықчылы бейінлерден атмалы. Инсан ісек мадем, олсын фарқымыз, дост, дост дие дөні версін чарқымыз, ха сия, ха бияз олмыш ұрқымыз, әл-әлі бірлікті халай тұтмалы. Зеки атеш кулак верин, эй жанлар, сөйлерім сөзімі арифлер анлар, битсин кавга, кардеш олсын инсанлар, дүния барышына эмек катмалы. Бәрекелді. Енді алыр баса айтпекші бізге. Махаббат туралы ғой, деймін бе? Бұл өлен халықтар арасындағы бірлік және ағайындылық туралы. Мен атым Дария. Мен Назарбаев зияткерлік мектебінде оқимын. Біздің мектепте үш тілден басқа, тағы да төртінші тіл оқытылып жатыр. Ол оқушылардың қалауы бойынша француз, қытай немесе неміс тілдерін неміс тілдері оқытылуда. Мысалы, мен француз тілін оқи бастадым. Мен ойымша ол маған болашақта көмектеседі. Мен Франция еліне баруға мүмкіндік аламын. Менің есімім Рухсана, Назарбаев зияткерлік мектебінің 7-ші сынып оқушысымын. Мен үш тілден басқа қытай тілін оқуды бастадым. Менің ойымша қосымша тілдер оқыған ол біздің болашағымызға жақсы әсер етеді, себебі басқа елге барып, ондағы оқу орындарында білім алып, сосын қайтадан келгеннен кейін осы салада елімізді көтеру маңызды деп ойлаймын. Дұрыс. Жалпы өзің ағылшын тілін еркін меңгересің, еркін меңгердің? Иә. Қазақ тілінде сөйлейсің. Үйде қазақша сөйлейсің ба? Иә, әрине, үйде ата-анам және отбасымызбен қазақша сөйлейміз. Тағы қосымша қытай тілін үйреніп жүрмін, қытайша бір-екі ауыз сөзі. Нимін хау, өсен дешау үйсер, өзел лұқсана, өші қасы қысы танжын, өсе си ханьей, ханьей дефайн бұд хайнан, ханзы хайнан. Көп-көп рахмет, аудармасын айтып берсен, және жалпы қытай тілі қиын емес пе өзіне? Қытай тілі, меніңше, оның айтылуы қиын емес, бірақ жазылуы әрине қиын. 2000-нан астам иероглифтерді жаттап алу керек. Сен қаншасын жаттап алдың? Әзірге 110 иероглиф білемін. 110 иероглиф. Жаңағы айтып өткен сөзінді, өзің айтасың ба, әлде ислам аударып береміз бізге? Өзім айта алам. Сәлеметсіздер ме, қазір өзім туралы біраз айтып кетейін. Менің атым Рухсана, Қазақстанда тұрамын. Мен қытай тілін үйреніп жүрмін. Қытай тілі қиын емес, ал жазылуы қиын. Менің ойымша, бұл идея өте жақсы, бірақ әр адамның оны білуі міндет емес ойымша. Әр адамның өз таңдауы болсын. Мысалға, егер мен келешекте шетелге барғым келсе, системасын олардың біздің елге әкелгім келсе, осындай үлесім қосқым келсе, сол кезде мен Назарбаев мектебіне түсіп, немесе КТЛ мектебіне түсіп, сол арқылы шетелге баруым керек. Ал егер мен жайғана қарапайым адам өз елімде қалып, өз елімде өмір сүретін болса. Менің ойынша мен міндетті емеспін бұл ағылшын және орыс тілін оқуға. Көбінесе мен қазір техникалық жаққа кеттім. Мен химия пәнінен олимпиадникпін. Бізде химия олимпиадасы Қазақстан Республикасында көбінесе орыс тілде жақсы дамыған. Қазақстанда қазіргі күнде қазақ тілінде химия пәнінен әдебиет жақсы дамымаған. Қазақ тілді оқулықтар жоқ дейсің ғой, иә? Иә. Қазақ тілді оқулықтар жоқ. Олар бар болса да, сапасы өте төмен. Негізінде мен 2007 жылы
елбасымыздың алдында өлең айтқанмын. Және мен еске келетінен осы заманнан, қазіргі заманға, осы заманнан бастап үш тілдік біздің елімізде бар. Себебі осы елбасымыз біздің қаламызға келгенде, осы кезде бізге айтты бар үш тіл болу керек. Бірақ мен өзім қазақ тілінде айттым. Және мен ойымша біздің саясатымызда ақылды оқуды бітірген және бізге жақсы, тек қана жақсы тілектері болған адамдар отыр. Бұл себептен олар тек қана бір мемлекет арасында ой құрмайды. Олар дүниежүзілік деңгейде ой құрады. Бұл себептен мен ойымша әрине әрбір адам өзі үшін таңдау керек, оған осы тілдер керек емес. Бірақ мен ойымша әрбір адам өз отан туған тілінен басқа тілді білсе, бұл оған ешқандай зиян әкелмейді. Бір жағдайды болған мен өткенде. Бір адам бойжеткен қыз ұялы телефон қолданып өз анасымен сөйлесіп отқан еді. Қазақша өте әдеби тілмен көркем сөйлесіп отқан. Алайда кейбір өткен адамдар оған қара қалғанда ол орысша ауысты. Себебі мен ойымша ұялғандықтан ба білмеймін. Мен өзім негізі ауыл тұрғыны болған едім 7 жыл бойы. Өзіне алмайсың ғой? Жоқ, әрине алмаймын енді. Өз қазақ тілінен ұялса бұл несі. Енді қалай мен осы айтайын. Патриоттық ол әр адамда даму керек. Патриоттың ішінде өз елін қорғау, елін сүйу. Алайда елдің ішіне не кіреді? Елдің ішіне халық кіреді. Халықтың ішіне өз тілі мен өнері кіреді. Кейбір адамдар өз халқын білмей, тек қана өнерін, тіл несі, ел басқарушы туралы, саясат туралы біледі. Алайда қазақша сөйлемейді. Кейбір политологтар бар. Мақты-мақты. Алайда өз ойларын орысша жеткізеді. Ондай да керек бізге. Керек, алайда қалай айтсам, өз ойларын тамыжытып орысша айтса, бірақ қазақша айта алмаған ол сенсіз. Ол ұят негіз. Сондықтан ойыңызды қорытып айтсаңыз, басқа тілді білу керек, бірақ? Басқа, жарайды, мен осылай қорытып айтайын. Мысалға, біз өмірде бірнеше бөлмелерді өтеміз. Бөлмелерде есіктер жабық. Есіктерді ашу үшін, мысалы, кілттер бар. Сол кілттердің бірі бұл тіл. Басқа тілдер бұл әртүрлі кілттер. Басқа есік ашу үшін, мысалға, шетелге бару үшін біз тілді білу керекпіз. Сол кілттерді дұрыс қолдану керек, алайда өз басты кілтімізді, өз тілімізді ешқашан да жоғалтпау керек. Рекелді. Біз қазақ түрік лицейінде жалпы білесіздер. Жаратылыстану бағытында өте жақсы жетістіктерге жеткенімізді білетін шығарсыздар. Гуманитарлық бағытты біз соның теңдесі ретінде ұстап келуге тырысамыз. Бірақ балалар өзінің қызыққандықтан жаратылыстану бағыттарын өздері кетіп қалады. Балалар мұғалімдер мысалы әрдайым оларды көмектесіп отырады. Мысалы жаңа айтып отырды, мысалы Амангелді химия пәнінің мысалы жүлдегерлері, олимпиадашылар, бізде көп мүмкіндіктер отырған балаларымыз неше түрлі жаратылыстану пәндерінен неше түрлі жүлделі орын алған балаларымыз. Бірақ егер де шынымен олар гуманитарлық бағытын тең өтетін болса, менің ойымша олар немесе жаратылыстану пәнінің сапасы түседі, немесе гуманитарлық сапасы көтеріледі. Екеуінің біреуі болады дейді. Екеуі бір уақытта болу қиын деп ойлаймын өзім. Өйткені мен өзім лицейін бітірген кезде маған шынымен математика қызық болды. Мен содан кейін ары қарата математика мұғаліміне өзім бардым. Мұғалімдер маған көмектесті. Біз осы балаларға да сол жағынан көмектесуге тырысамыз. Бала қай жаққа барғысы келсе, сол жаққа итермелейміз. Бізде қазақ тілінің олимпиадашылары бар. Оларда қазақ тілін өздері алып кететіндер бар. Әр пән мұғалімдері қызыққан балаларды сол жаққа әкетуге тырысады. Сондықтан бұл жерде мысалы тек қана ағылшын тілін оқыту керекпіз. Әрине дұрыс, оқытамыз да. Бірақ мен жаңа басында айтып кеткендегідей, мысалы
ағылшын тілінде сіздер өздеріңіз білетін шығарсыздар, сіз деген нәрсе жоқ. Білесіздер е? Мысалы, бұл біз тәрбие жағынан қиындық, екі қарама-қайшылыққа келдік та, мысалы, ағылшын жағынан біз бұны үйретсек, сіз деп баланы үйрете алмаймыз. Қазақ тілінен үйрететін болсақ, олар жақсы тәрбиелі балалар өсіре аламыз. Өзімізге қалайтындай бала өсіре аламыз деп ойлаймын. Мен қарсы бірін сайтып жатқан жоқпын, жегені бір сол пікірімді қаттырақ ескерткім келіп отыр. Кешіріңіз, бірақ сіздің ойыңызбен сәл келіспей тұрмын. Неге десеңіздер, алдында айтылып кетті, елбасының бір жолдауында да айтылған сөздерінде айтылған болатын, үш тілді қатарынан меңгеру керек деп. Сонымен қоса 2015 жылы ғылым министрі мұғалімдер күнінде құттықтаған сөзінде үш тілді қатарынан оқытуға болады деді, және де қазіргі кезде Назарбаев зияткерлік мектептерінде қолданылатын бағдарламаны мысалға келтірді. Бұл кезде біз тілді пән арқылы үйретеміз. Мысалы, өзіміздің географиямыз бар, тарихымыз бар, құқық пәні бар. Бұл жерде орыс сыныптары болсын, қазақ сыныптары болсын, барлығына бірдей пән қазақ тілінде үйретіледі. Сол уақытта олар пәнмен бірге қатар тілді де үйренеді. Қазір бірінші жыл жұмыс істеген кезде көшеде келе жатсаң, баламен амандассаң қазақ тілінде, ол орысша амандасып жүре беретін. Қазір қаланың ішінде жүргеннің өзінде, таныспен, туыстармен жүргеннің өзінде баламен қазақша амандассам, қалын сұрасам, тоқтап қазақша амандасып, қазақша сәлем беріп, қал жағдайын айтып отырады. Демек, қазіргі бағдарламаларды қолданатын болсақ, біз балаларды қазақ тіліне де, орыс тіліне де, ағылшын тіліне де үйрету мүмкін. Ондай мүмкіндік бар, біз есік ашық. Менің айтқым келгені, біз оқыта берейік дегім келіп отыр. Бірақ бастапқы кезінде қазақ тіліне көбірек мән берейік. Бірақ оқытпайық деп айтып отырған жоқпын мен. Көбірек мән берілсе, салт-дәстүрімізді, өзіміздің қазақ деген атымызды мысалы балаларға жеткізе аламыз деп ойлаймын. Сол жағын айтып отырмын. Міне, сіз айтып отырсыз, бала пән арқылы тілді үйреніп жатыр. Сонда қалай ол менің миымнан кіріп шықпайды? Қараңызшы, сізге анаңыз сіз санағанда 1 2 3 4 аудиал түрінде сіз айттыңыз ба? Аудиал түрінде үйретті. Сонда сіз балаға пәнді емес, пән арқылы тілді үйретіп жатырсыз. Сонда осы пәннің сапасы балада төмен бола ма, жоғары бола ма? Қандай болады? Егер сіз география пәні мұғалімісіз, иә? Егер сіз география арқылы оған қазақ тілін үйретсеңіз, оның география жағы, білімі қаншалықты болады? Сапалы ма, сапасыз ба? Рахмет. Кіргізілген бағдарламада, жалпы мен айтқандай, қазақ сыныптары болсын, орыс сыныптары болсын, бәріне бірдей. Бірінші жылы мүмкін оқушы қиналатын да шығар. Бірақ екінші, үшінші жылдан бастап оқушының пәнді, тілді біріге жоғары деңгейде болады. Неге десеңіздер, бізде олимпиадаға қатысатындарда, ғылыми жобаларды жазатындарда орыс сыныптарының балалары, орыс балалары қазақ тілінде ашық сөйлеп, ашық өз ойларын дәлелдей алады. Ондай мысалдар бар, біздің мектепке келсеңіз көре аласыз. Жерде әріптесім айтайын деп жатқанда, кіріктірілген бағдарламаны сіздер түсінбей отқан шығарсыздар. Бұл жерде мынандай мәселе. География пәні сабағы қазақ тілінде өтеді. Әрине, 40 минуттың ішінде Темірхан ағайымызда мысалы белгілі бір оқушымен мәселе туындауы мүмкін. Яғни тілдік ахуал бар екені байқалады, әрине байқалады. Ол 40 минуттан кейін, сабағын өткізгеннен кейін осы баланы фокусқа алады. Мақсатты түрде және де тілдік пән мұғаліміне барып, осындай мәселелер туындады. Бұл баланың грамматикалық және немесе стилистикалық қателері бар екен. Бұған байланысты сіз маған келесі сабағыма жоспарлауға қандай көмек бересіз деп, ол әрине бір 20 минут болсын, 10 минут болсын кішкене ақылдасуға барады. Одан кейін екі мұғалім бірге отырып, сол баламен белгілі бір даму маршрутын құрастырады. Содан кейін ары қарай сол баламен жұмыс жасайды. Әрине, нәтижесінде бұл бала қазақ тілін жақсы меңгереді, география пәні арқылы. Және бұл жерде пәндік білімі төмендеп қалады деген бізде ондай әлі мәселе туындаған жоқ. География пәнінен шыны керек ағылшын тіліне қарағанда, немесе қазақ тілі пәніне қарағанда, бізде география, тарих пәндерінен жобалар одан да көп жазылып жатыр. Және де бәрі осы оқытылып жатқан тілде жазылып жатыр. Шахмалының өзі мысалы ретінде Қазақстан тарихынан қазақ тілінде 38-ші сыныпта облыстық неге өзінің жобасын ұсынған болатын облыстық олимпиадаға. Және де мысалы мен ең бірінші жылы мен алғашқы мектебімде география пәні менде орыс тілінде болды. Бірақ осы мектепке, Назарбаев зияткерлік мектебіне келгенде, менде география пәні қазақ тілінде ауысты.
Иә, бұл себептен маған иә ең біріншіден қиын болды айтуға болады. Бірақ та сосын мен өз мұғаліміме және қазақ тілі мұғаліміме барып, өз қазақ тілі деңгейімді көтеріп, география пәнінің де деңгейі көтерілді. Мысалы, мен бір жыл осынан кейін мектепке барып, осы менің география мұғалімі менен сұраған, қалай бұл қазақ тілінде географияны өту, бұл саған қиын ба, қиын емес. Мен айттым, қиын емес, және олар өткен сұрақтарды маған айтқан, мен осы сұрақтарға жауап таптым. Бұл демекші, біз география мен және пәнді бірге қосып, бір пәнді ұмытпаймыз. Осы Ask Story ойынымыз, ол үш тұғырлы тіл саясатын қолдайды. Мен және менің достарым, яғни Design Thinking командасы, осы ойынды ойлап тапқан. Яғни осы ойын үш тілде болады, қазақ тілі, ағылшын тілі және орыс тілінде болады. Оның басты мақсаты ол қазіргі жастарды Қазақстан тарихын және жағрафиясын, тілін, мәдениетін жақсылап білу, білуге қызығушылықты тудыру және отан сүйгіштік сезімін тудыру. Ойының талаптары туралы айтып берші бізге. Жалпы сіз асық тіл ақтарасыз, кейін сізге 10 ат беріледі, осыдан кейін сізге карточкалар беріледі, яғни зат, тарихи оқиға, Қазақстанымыз болған оқиға, және кейіпкер. Сонда осы карточкаларды сіз байланыстырып, бір әңгіме құрайсыз, көркем әдеби әңгіме, және әртүрлі жанрлар болады. Сонда картаңда болады, картада әртүрлі пайдалы қазбалар белгіленеді, тағы басқа. Сондай ойын арқылы біз Қазақстан тарихын, жағрафиясын, мәдениетін жақсы білеміз. Асық Стори жайында біздің тілшілеріміз бір бейнесюжет түсірген болатын. Экранға зер салыңыздар. Экспо 2017 көрмесіне келген қонақтарды ұлттық салт-дәстүр, мәдениет, тарихымызбен таныстырудың ерекше әдісі ұсынылмақ. Ол үшін Павлодардағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары Асық тарихы, яғни Асық истории атты жоба әзірледі. Негізі бұл дойбы шахматқа ұқсас адамның ойлау қабілетін арттыруға арналған ойын. Асық тек еріп жүру салу үшін ғана қолданылады. Ойынға 2 немесе 6 адамға дейін қатысады. Қазақстан картасының үстіне қойылған сандар мен түрлі түсті карточкаларға география, тарих, салт-дәстүрлер бойынша әртүрлі тапсырмалар белгіленген. Шешімін тапқан адам алға жылжиды. Ойын қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде өтеді. Оқушылардың жас ерекшеліктеріне қарай бастауыш, орта және жоғарғы сыныптарға арналған. Қыз балалар ойнаса, үлкен бір келіндік аналық тәрбие алады. Ер балаларымыз ойнаса, жылқы бағу, жылқының саны, жылқыны қалай арттыруға болады. Жалпы экономикалық тұрғысынан да өте бір ер азаматқа тән қасиеттерді қалыптастыруға болады деген ойдамыз. Осы студияда екі пікір пайда болды. Осы Назарбаев зияткерлік мектебінде бірінші сыныптан үш тілде оқыту туралы айтып отыр. Ал біздің лицеімізде осы 13 жастан, осы 6 сыныптан кейін 3-4 тілді оқыту туралы өз пікірін айтып отыр. Мен негізінде 11 сынып оқушысымын, мен қазір 18 жастамын. 2005 жылда мен мектепке барған кезде мен осы Назарбаев интеллектуалды мектеп туралы мен естіген жоқпын. Мүмкін ол кезде болған емес. Бірақ мен осы мектепке барар бұрын қазақ тілін мүлдем білмедім. Мен тек қана орыс тілінде сөйледім. Өйткені осы апай айтқан, мұғалім айтқан кезде айтқан сияқты, менің анам өзім 68 жылғы, және де өзі Семейде оқып, орыс тілде оқу меңгерген, және де өз отбасымызда орысша сөйледік. Бірақ мен қазақ мектебіне бардым. Қазақ тілде оқу маған өте қиын болды. Бірақ мен оны меңгеріп, кейін өз бағаларымды түзеп алдым. Және де
лицейге түскен кезде, 6 сыныптан кейін, мен осы заманға орай, заманға сияқты, осы заманауи жасөспірім сияқты ағылшын тілін оқыдым, қазақ тілін оқыдым, орыс тілін оқыдым. Және де осы лицейге түскен кезде, біздің лицейіміз бүкіл облыстан балаларды алып жатыр. Және де ауылдан балалар өте көп болды. Және де олар осы ағылшын тілін білмеген, орыс тілін білмеген, бірақ біз бәріміз бірге 7-ші сыныптан ағылшын тілін, орыс тілін осы басынан бастап бірге оған кезде, қазір балалардың көбі ағылшынша, орысша және қазақша көбі жақсы сөйлейді. Қорыта айтқанда осы үш тілде оқыту менің ойымша бүкіл мектептерде болмауы тиіс деп. Өйткені осы өзі атауында Назарбаев зияткерлік мектеп. Зияткерлік тек қана осы қабілетіне орай балалардың осы интеллектуалдық жағына егер бейімделсе, сол кезде осы балалар көріп тұрмын, жақсы суда сөйлейді. Бірақ балалардың бәрі сонда бола бермейді. Және де біздің де лицейіміз ол әшейін мектеп емес, жалпы орта білім беретін мектеп емес, ол да бір мамандырылған мектеп. Құрметті көрермендер, Назарбаев зияткерлік мектебі тілдерді оқушыларға үйрету мақсатында өздерінің қолданып жүрген ерекше бір әдіс-тәсілдері бар екен. Ендеше дәл қазір соны тамашалап көрейік. Your way.
бар. Сан, сы, у, шоушы. Сеси дайдя. Дайдя. Сіздердің алдарыңызда жаңа ғана болған көрініс, бұл тайцзи, Қытай мемлекетінің тайцзи дене шығытыру жаттығуларынан көрініс. Бұны жаттығулардың ең бірінші мақсаты сабақты бастамас бұрын біздер Руслан Ерикович балалармен бірге кішкене бойларын сергітетіндей дене шығытыру жаттығулары жасатады екен. Бұл тек қана тілді меңгеру үшін ғана емес, оларды көп тілді ортада тәрбиелеудің белгілі бір мақсаты ма, немесе жолы ма, амалы ма деп білсек болады. Осымен біздің бағдарлама тәмәм. Тілі ақылдың өлшемі, ұлттың жаны деген бар. Қандай да болмасын елдің елдігінде, бірлігінде айқындайтын тіл екені белгілі. Бастысы үш тұғырлы тіл саясатын бұрыс емес, дұрыс түсіну. Бірнеше тілде еркін сөйлей де, жаза да білетін азамат тек өз елінде ғана емес, шет мемлекетте де бәсекеге қабілетті тұлғаға айналатынын ұмытпағанымыз абзал. Ал біз сіздермен тағы бір апта салып қайта қауышатын боламыз. Әрдайым бас назарда болыңыздар.